Жамбыл облысында дәрігерлер тапшы, 100-ге тарта медик қажет. Бұл туралы премьер-министрдің орынбасары Бердібек Сапарбаевтың өңірге сапары кезінде айтылды. Үкіметтік жұмыс тобы бірқатар әлеуметтік нысанды аралап, атқарылып жатқан жұмыстармен танысты. Облысқа қажетті 95 алғашқы санитарлық көмек көрсету нысанын салу бағытында кешенді жол картасы әзірленген. Жоспарға сәйкес бұл дәрігерлік амбулаториялар 2 жыл ішінде салынып, елді мекендер толықтай қамтылуы тиіс. Бүгінгі таңда оның 30-ның құрылысы аяқталып, пайдалануға берілді. Бердібек Сапарбаев ауылда салынған шағын медициналық мекемелердің біріне арнайы барып, қызметкерлермен кездесті. Дипломмен ауылға деген бағдарлама берілді. Дұрыс. Семьяң бар ма? Семья жоқ. Неге қыз жоқ па не? Қазір қалған 65 нысанға қатысты жұмыстар жүріп жатыр. Жергілікті билік қыруар қаражатты талап ететін мәселені шешуде қаржы мен уақыт үнемдеудің тиімді жолын тапқан. Осы 95 объектке 6 миллиард 200 миллион теңге. Ал енді жаңағыдай үнемделген сметаны пайдалану және жекеменшік әріптестік қағидаларын қолдану нәтижесінде бұл екі есе арзандап отырмыз. Яғни бұл барлық 95 объектімізге біздің 3 миллиард 200 миллионға ақшамыз кетіп отыр. Шағын шаруашылықтарды біріктіру арқылы еңбек өнімділігін арттыру аймақтардағы басым бағыттардың бірі. Бұл тұрғыда Әулиеата өңірінің тәжірибесі мен көрсеткіші көпке үлгі. Аудан ауылдарда жаппай кооперативтер құрылып, жұрт бірлесіп еңбек етудің тиімділігін түсінді. Пилоттық жоба аясында жергілікті халық жерлерін біріктіріп, мал басын қосып қажетті техника алуды қолға алған. Мәселен, бір ғана Қостөбе ауылында 200-ге жуық аула бірігіп тірлік бастаған. Табыс көзім қазір 60 000-70 000-ды құрайды, бірақ енді ол аздау болып тұр. Енді осы жобаның арқасында жаңа табыс көзіміз 4 есеге асайын деп тұр. Өте тиімді жоба болып тұр. Өзіміз сияқты қарапайым халыққа. Үкімет өкілдері ауылдық ағайынмен кездесіп, кәсіпкерлерді қолдауға қатысты ауқымды ақпар берді. Жерді тиімді игеріп, мемлекет ұсынып отырған мүмкіндіктерді пайдалану қажеттігін түсіндірді. Ешкімнің әкесінен қалған жер мұра емес. Жер ол мемлекеттің жері. Ешкімге ешқандай мәселе жоқ. Жерді алдыңыз ба? Дұрыс, жарайды алдыңыз кезінде. Бірақ оны тиімді пайдалану керек. Біріншіден жердің құнарлығын сақтауымыз керек. Екіншіден одан тиісті өнім алуымыз керек. Премьер-министрдің орынбасары Алтын Орданың 750 жылдығына арналған Талас құрылтайы тарих пен тағылым атты халықаралық конференцияға қатысты. Онда елімізбен қатар Өзбекстан, Қырғызстан, Татарстан, Моңғолия сияқты елдердің тарихшы ғалымдары Алтын Орданың 750 жылдығын атап өтуге қатысты өз ойларымен бөлісіп пікір алмасты. Тарих қойнауында зерттелмеген көп мәселелер бар. Ендігі біздің енді міндетіміз солардың барлығын тек қана өзіміздің күшімізбен емес, басқа да мына мемлекеттердің ғалымдарының, мамандарының көмегіменен зерттеп, басқа мына ұлттарға мемлекеттерге таратуымыз керек. Көне тарихи шаһарды дамытып, туристік қалаға айналдыру жұмыстары басталып кеткен. Қазір ескі базар сүріліп, орнына Шахристан тарихи мәдени кешенді орталығы салынып жатыр. Мұнда 60 шеберханадан тұратын қолөнершілер қалашығымен қатар 7 ғимарат бой көтерді. Қазір құрылыс жұмыстары 80%-ке аяқталған. Сонымен қатар Әулиеата кешені де салынуда. Айта кету керек, бұл нысанды салуға бюджеттен бір тиын да жұмсалмаған. Енді мұны өңірдің 80 жылдығында ел игілігіне беру көзделіп отыр. Жалпы 335 мың туристі қамтып жоспарлап отырмыз. Анау жаңағы сіз көрген вышканың ар жағынан біз канат жолын жасағалы отырмыз. 2000 жылдық тарихымызды көрсету үшін үлкен қамалды соққалы отырмыз. Қазіргі таңда бірінші этабын бастап кеттік. Бұл мынау Әулиеатаның өзінің тұрған жері. Әулиеатаға ескерткіш қойылғалы отыр. 22 метрлік ең ұзын ескерткіш. Біз республикадан көмектесеміз, қаржы бөлеміз. Мынау өте керек нәрсе. Оның үстіне туризм объекттері аз. Тараздың бір Түркістан, бір Түркістан болмайды. Ал Тараз Түркістанның 1500-2000 жыл. Жұмыс тобы бұдан әрі қарай мұғалімдер, ардагерлер және жастармен кездесті. Жалпы үкімет мүшелері бүгінгі күнге дейін тындырылған тірлік пен жаңа бастамаларды жоғары бағалады. Руслан Бақытбекұлы, Тимур Сейілхан, Руслан Ахатіллә, Жамбыл облысы, қорытынды жаңалықтар.